Жылда теледидардан мектептің жөндеу жұмыстарына бюджеттен қомақты қаражат бөлінетін жайлы айтылады. Алайда кейбір мектептерде ақша жинау толастамай тұр. Мысалы, мен 3 оқушы балам үшін мектептің жөндеу жұмыстарына 3000 теңге бердім. Бермейін десе, мұғалімдер балаларымды түртпек тиме деп алаңдаймын. Осы дұрыс па? Еліміздің білім беру туралы заңына сәйкес, білім беру мекемелеріндегі материалдық-техникалық базаны ретке келтіруге, сыныптарға жөндеу жұмыстарын жүргізуге және басқа да шаруашылық қажеттіліктер үшін республикалық бюджеттен тиісті қаржы бөлінеді. Сондықтан мектепке ақша беру бермеу сіздің жеке өз шаруаңыз. Егер наразылығыңыз болса, онда сотқа немесе облыстық білім беру мекемесінің басшыларына шағымдануыңызға болады.